Ауыл мектептерінің барлығы жылдамдығы жоғары интернетпен қамтылуы тиіс. Бүгін президент Қасым Жомарт Тоқаев республикалық педагогтар съезінде үкіметке осындай тапсырма берді. Жүктелген міндеттің орындалуын президент тура жарты жылдан кейін тексеретінін де айтты. Мемлекет басшысы бұл жиында тағы қандай мәселелерге тоқталды? Тілшіміз Дамик Берінгің материалында. Бүгін мұғалімдер үшін ерекше күн, себебі жыл сайын жылжып отыратын кәсіби мерекелері биыл халықаралық ұстаздар күніне орайластырылып 5-ші қазанға бекітілді. Ал көптен бері болмай кеткен педагогтер съезі қайта жанданып, оған президенттің өзі қатысып отыр. Бұл да болса оқытушылардың мәртебесі. Жалпы соңғы жылдар ұстаздар қауымына айрықша көңіл бөлініп келеді. Мәселен, 2019 жылы педагог мәртебесі туралы арнайы заң қабылданды. Жыл сайын президентіміз 25% оқытушыларға үстемақы қосуда. Сонымен қатар біліктілік санаттары өзгерді. Ең жоғарғы педагог шебер деген бұл 50%-ға дейін үстеме ақы ала алады. Мен педагог шебер санатын биыл қорғап, 42 айынан бастап 50%-ын алып жатырмын. Я соңғы 4 жылдың ішінде ұстаздардың жалақысы 2 есе өсті. Ал жақында балабақша тәрбиешілерінің айлығы 30%-ке көбейді. Мұғалімдердің еңбек демалысы ұзартылып, педагогтер түрлі бас артық міндеттерден арылды. Енді материалдық техникалық базаға көптеп көңіл бөлінсе дейді олар. Бүгінгі таңда ауыл мен қаладағы орта мектептердің білім сапасының алшақтығы айқын мәселе. Жас мамандардың, білікті мамандардың ауылға бара бермейтіндері рас. Себебі ауылда инфрақұрылым төмен, өмір сүруге жағдай нашар деп ойлайды. Сол үшін де ауылдық мектептердің жағдайын көтеру қажет. Ауыл мектебі елді мекендегі жалғыз әлеуметтік нысан. Ол балалардың білім алатын ғана емес, өзін жан-жақты дамытуға сеп болатын бірден бір орталық. Бірақ біздегі ауылдық білім ошақтарының жартысына жоғы шағын жинақты. Ұстаздары толық емес, техникаларда жеткіліксіз. Президент мұндай мектептерді барынша жабдықтау үшін кәсіпкерлерді үлес қосу керек дейді. Ал дамыған технологияны іске жарату үшін ең алдымен қарапайым интернет болуы тиіс. Поэтому крайне важно решить проблемы с доступом. Еліміздегі барлық мектептерге жылдамдығы жоғары ғаламтор желісін тарту өте маңызды. Бұл шұғыл тапсырма. Ауыл мектептерін интернетпен қамтамасыз ету цифрлық даму министрлігіне де, облыс әкімдеріне де жүктелетін жауапкершілік. 6 айдан кейін берілген тапсырманың орындалуын тексеремін. Жақында әлеуметтік желілерде Түркістан облысына қарасты Аққұм ауылы мұғалімдерінің электронды журналды далада қыр басында жүріп толтырғаны жайлы фотосурет таралды. Мұндай елді мекендер бізде әлі де баршылық. Ескі мектептерді жабдықтаудан бөлек жаңа білім ошақтарын салуды кезек күттірмейтін мәселе, себебі халқымыздың саны қазір 20 миллионға жуықтап қалды. Жыл сайын 400 мыңнан астам бала дүниеге келеді. Келешекте оқушылардың да қатары 2 есе көбейеді деген болжам бар. Ал бізде өкінішке орай әлі күнге дейін 3 ауысымда оқып жатқан мектептер көп. Осы тұсты айта кету керек, тәуелсіздік жылдары Қазақстанда 2 мыңнан астам мектеп салыныпты, бірақ оның өзі жетпей жатыр. Менің бастамаммен елімізде жайлы мектеп жобасы жүзеге асырылып жатыр. 2 жылдың ішінде барлық аймақта, соның ішінде ауылдық жерлерде жүздеген білім ордасы салынады. Соның арқасында 3 ауысыммен оқытудан бір жола құтыламыз. Жақында ғана мен еліміздің кәсіпкерлерімен кездесу барысында қайырымдылық ретінде облыстарда, қалаларда мектеп салу керектігі туралы мәселені қозғадым. Бұл азаматтық жауапкершілік деген сөз. Сондықтан біздің кәсіпкерлеріміз осы жұмысқа белсенді түрде кіріседі деп ойлаймын. Бұдан бөлек, сыбайлас жемқорлық үшін жауапқа тартылғандардың заңсыз тапқан табысы мектеп салуға жұмсалып жатыр. Қазірдің өзінде 13 мектеп салынды. Жыл соңына дейін тағы да 33 мектеп бой көтереді. Кадр тапшылығы да өзекті проблемалардың бірі. Мектептерде 5000 мұғалім жетіспейді. Солай бола тұра, ұстаз деген ұлы мамандықты меңгерген әрбір 5-ші жас маман басқа кәсіпті таңдайды. Сондықтан мұғалімдердің мәртебесін одан әрі арттырып, оларды бюрократия мен қағазбастылықтан арылту қажет деді президент. Министрлікте түрлі аттестациялармен педагогтердің мазасын ала бермеуі тиіс. Мемлекет басшысы білім ошақтарындағы қауіпсіздік мәселесіне жеке тоқталды. Өкінішке қарай, оқушылардың бір-біріне әлімжеттік, тіпті зорлық көрсету тыйылмай отыр. Буллинг балалар мен жас өспірімдердің денсаулығына және олардың жан дүниесіне орын толмас зиянын тигізеді. Сондай-ақ оқу үдерісіне кері әсер етеді. Балалардың әлеуметтік ортадан шетеп қалуына, ой санасының бұзылуына әкеп соқтырады. Мемлекет баланың құқығы мен қауіпсіздігінің қорғалуын қамтамасыз ету керек. Сондай-ақ буллингке бір жола тосқауыл қою қажет. Алдағы уақытта мұндай заң бұзушылықтарға жол бергендер қатаң жазаланады. Білім ошағында осындай келеңсіз жағдайлардың кездесуі тәрбиеге мықтап ден қою қажеттігін көрсетеді. Президент мұны да қадап айтты. Ал тәлім тәрбие балабақшадан бастау алады дейді ұстаздар. Ол
ұстазы Ахмет Байтұрсынұлы, бала білімді өз бетінше кітаптан оқып та үйрене алады. Ал бірақ тәрбиені өз бетінше ала алмайды. Өнеге мен үлгі, құрмет сияқты ізгі қасиеттер ата-анадан қан арқылы дарса, ұстаздан тәлім арқылы тарайды деген. Жиын соңында Қасым Жомарт Тоқаев білім саласындағы жоғары жетістігі мен ел дамуына қосқан зор үлесі үшін бірқатар педагогке Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы медалін табыстады. Бүгінгі үлкен республикалық педагогтер съезінде президентіміз сіздің қолынан марапат алу ол үлкен мәртебе деп білем. Елімізде педагогтер мәртебесін арттыру жолында қаншама іс қолға алынуда. Оны президентіміз баяндамасында да ерекше атап өтті. Және педагогтерге жүктелетін жауапкершілікті де атап өтті. Біздер педагогтер қауымы осы жауапкершілікті жан жүрегімізбен сезінеміз. Мемлекет басшысы мұғалімдермен білім саласын жыл сайынғы жолдауынан да тыс қалдырған емес. Президент жүктеген міндеттер біртіндеп орындалып жатыр. Ұстаздар бүгінгі жиында айтылған мәселелерде уақыт оздырмай өзінің оң шешімін табады деп сенеді. Дамир Берікұлы, Азамат Сәметов, президент телерадио кешенінің көмегімен хабар.